маған көбісі тыңдайды, ой, Айболат екеуін YouTube-тен көріп едім. Мен пәлен жылдан бері дейді, осы зерттеп жүрмін дейді, жұлдызды зерттеп жүрмін дейді. Сонда әйелдер хабарласады да, мен өзім ұстазым бар, бірақ мен сізбен сөйлесейін деп едім деп. Мен айтамын, айналайын, менімен сөйлесе алмайсыз. Тақ өдір. Сен топқа қосыл әуелі. Сен топқа қос, ол топқа қосып перілікті тәрбиелеу көппен бірге болады. Егер де кім көппен бірге жүргісі келмеді, ол өзінше амал қылды ма, ол қиын, ол перілік тәрбиелемейді. Мінекей, бірақ бірінші амал көппен бірге ұшсың ұруыңмен деген қазақта. Осындай қалай да көппен топпен бірге жүру керек, жұрттың сені жаңағы жазғырған, сені мазақтаған, сені айыптағанын сен соны көтере білу керек. Соған шыдау керек. Яғни ана жыландарға сен шақтыруың керек. Ана қаншықтарға, иттерге сен талаттыруың керек өзіңді. Сол көппен жүріп, сен топтың артасында сен өмір сүре білуің керек. Міне, бұл бірінші қағида. Сосында біз ол топ құрғанымыз сол. Міне, перілікті жоюдың бірінші қабылғаты, сен көп сойтып өтіріп, сен солармен қуат алмасып отырып, көптің ішінде не бар ғой? Менде жоқ қуат, сенде бар. Сенде жоқ қуат жолдаста бар ана. Осылай-осылай кете береді да, біз бір-бірімізге осылай сөз құдірет арқылы қуат алмасамыз, бір-бірімізді түсінуге келеміз. Яғни бір ұғымға келе бастаймыз да, бұл перілік жеңудің бірінші сатысы мінекей. Осылай-осылай мінекей біз 8 саттан өтуіміз керек. Міне 8 бірінші, 8-ден өтуіміз керек. Осындай жағдайда ғана бұғана біз әйелдеріміз дұрысталған уақытта 8 перінің өрінкенде енді 7-нен меңгеру, бұл 7 жын мен байланысты. Әлемде 7 жындық топ бар басқарушы. Қазіргі ең жоғарғы жындық топ, оның мүшесі біздің елбасы Назарбаев, ең биігіне көтерілгенде осы біздің елбасы Нұрсұлтан. Міне 7 пері. Мен бұны әлі толық бүге шегесіне дейін жазып атқан жоқпын. Жазуға болмайды әлі. Өйткені ол ұрланады да, оған қарама қарсы білім пайда болады да. Оны сақтанатын, оны айналып өтетін білім пайда болады. Сондықтан мен әдейі оны доғарып қойып отырмын. Халық әуелі біз осыған дейін жетіп алуымыз керек. 8 перменен мына 7 перліктің дәрежесін аңғарып, соны ең болмаса білім тұрғысына түсінетін уақыттарға біз жетуіміз керек. Сонан кейін бұл әлі 49 кітап жазылады. Бұнан құпиялар ашыла береді. Мысалы, мына отырған дәрігерлер, бұлар жындық топтың несіне есектерге жатады. Мінекей. Осын мына қазір ел биліктегі осы жемқорлықтың олар түлкілерге жатады. Мінекей. Осылай кете береді да. Енді біз неге айтамыз? Енді мына масқапшылар қарақарғаға жатады. Тарихатшылар алақарғаға жатады. Қарақарғада бұзықтық болады. Алақарғада бұзықтық жоқ. Бірақ онда ұрлықшылық бар да алақарғада. Осындай, неге қарға, неге құс деген сұрақ туады ғой, көп түсінбейді. Жалпы біздің жындылық, біздің мына хайуандық дәрежеміз, жануарлығымыз ол қанмен байланысты. Міне. Назарбаев емес, қан. Қанмен байланысты. Қанмен байланысты осы мына тұрған 7 перілік ол қанмен байланысты. Еркектегі 7 перілік. Әйелдердегі 8 перілік ол қанмен емес, ол мына үнмен байланысты, тілмен байланысты. Әйелдер міне тілмен байланысты. Өйткені Алла тағала әйелдердің қанын біздерден гөрі бөлек жаратқан. Әйелдердің қанында қанша деген ділдің қуаты бар, әйелдің қорында елдік қуат бар, әйелдің қанында оны көбеюге деген Алла тағаланың беріп қойған. Әйелдің қаны бөлек, әйелдердің дәреті бөлек, еркектер мінекей. Сондықтан еркектер мына қан аурумен еркектер ауырады. Қана хайуандықпенен еркектер ауырады. Сондықтан біздің қазіргі елбасымыз арыстан, ауыз қан. Ол іштемен аяушылық жоқ, ауыз қан деген, онда аяушылық, мейірім деген жоқ, ол өзінің қалайда несін жүргізу керек. Бірақ ол қарағайдың басын көрмейді, жоғары қарамайды. Міне, осындай қазірген кейін бұның бәрімен жазылады, бұл тарихта қалады. Ал әйелдер мынау қазір масқапшыларын қарға болып, алақарға болып аталуы бұлардың бар, бұлар ілімен байланысты. Бұлар мына дінге сен кірдің бе, сен енді әйелдік жүйеге 8-ге енесің. Көрдің бе? Сен дінге неғылында, енді өйткені мына нені басқару, дінді білмегенді басқару оңай Алла тағалаға. Қанға, өйткені ол жануарлығы арқылы, нәпсі арқылы, дүниемен қызықтыру арқылы, әбілі соны оп оңай басқарады. Қазіргі біздің
қауым, мына көп қауысы дүниемен ойланатындар, олардың бәрі осы хайуандықпен басқарылып тұр да. Біз оларды басқару оңай. Кәдімгі қай ол ештемеден еркемен дүние болса болды да, ақшаға бәрін сатып жібереді. Арты да сатып жібереді бәрін. Ал дінге келгеннен кейін бақыт сезінеді. Иә, бақыт сезінеді. Дінге келгеннен кейін, дінді түсініп, Алла Тағаланы осындай Құдайын жазасын түсінген кезде, сен ол анау хайуандықтан босайды. Өзі оны ен нәпсі арқылы, қазіргі мысалы масхабшыларды, тарихатшыларды, сен нәпсі арқылы олар келінше оған қарама-қарсы жүреді. Мысалы, бүркіл қазір Сирияда соң олар нәпсі арқылы қызғатқан жоқ, олар қиын оларды. Оларды не Алла Тағала емес? Оларды енді әйелдердің перілігімен басқарылады. Яғни мойын арқылы ақпарат берді, білім арқылы басқарады. Тіл, яғни діл білім арқылы басқарады да. Міне, ол терін аздыру, жалаңбас жүргізу, осы арқа тері әйелдері арқылы мойнынан кіріп алады. Сол әйелдер арқылы тамақ арқылы басқарып отырады. Қазіргі біздің бүкіл нелеріміз бар, яғни етек басы деген осы қазір. Әйелдік, сезімдік неге байланып қояды. Қазір қазір масхабшылардың бәрі сезім. Біз мына Құран намазды оқимыз да жәннатқа кіріп кетеміз. Қысқа қылғы. Оған оны ойландырмайды. Әй, жәннат деген айналайын, ол бөлек нәрсе деп. Олар дейді, біз Алла Тағала тікелей жет. Әйел сияқты ойланады бәрі. Мына тарихатшылар да әйел сияқты ойланады. Көрін бәрі әйел сияқты. Оларға сенің ана білімің бәрі керек жоқ. Пайғамбарымыз айырмашылығы не мен білемін? Ау. Айырмашылығы не солардың мен? Міне көрдің бе, осы жерде қазір мынандай туындап отыр да. Мен сені қазір қудалап жүрген жоқпын. Сен өзің жетілсем. Өткен сенің жетілуіңе қарай халықта осы тыңдаушыларда сенің деңгейіңді көтеріп келе жатыр да. Сосын қазір бұрын қостан бір жылғы бұрынғы айтқан әңгімеміз бен қазір әңгімеміз өзгерді. Міне қазір біздің қоғамның жағдайы осы. Қазір өзі түсінбегенді қабылдамайды. Бұл неге сен? Сенде тұрған осы сегіз перілікпен жалғану бар. Яғни келінің қалайда сен жалғанып тұрсың онан. Қашып кете алмайсың. Сені қазір келін басқарып тұр. Міне, сен жүз жерден сен қазір осын керемет, бұлай хайуандық тұрғыда, жануарлық тұрғыда қуатты еркек болғанмен де, сені қазір кіші анасып отырып келін басқарып отыр. Қауқеніп қаласың да міне. Осындай қазір. Қазір жағдайда көп бақты деген еркектің бәрін, мен анау деген немін жаңағы ережесі жекпе жекте мен кереметтім деп анау кім анау Ниязбек сайлап отыр ғой, жалаң бас былай отыр деген сөз, ол деген әйел арқылы басқарып отыр деген да. Әйел арқылы басқармайтындан шығатын болсаң, мына бас киім бөрік, мінекей денең бәрі ау керек, бұның бәрі қарама қарсы жүру, ол оңай, соның өзіне түсіп қаласың. Мен перден машайық қашып кетті дейді. Яғни Алла Тағала маған машайықты дәрежені беруге келді. Көрдің бе? Сонда келген кезде машайықтық дәреже деген Алла Тағала өз уәде береді. Маған уәде берді. Мен енді 170 сұрағыңа жауап беремін деді. Я ол маған берілген машайық дәреже, яғни сол сенің хабарларыңа сұрағыңды қой деді. Сөйте-сөйте кейін мен сұрадым. Енді мен кез келген сұрағым болғанда көп сұрақтарыма мен Алла Тағаланың жауап ала аламын. Өйткені мына қабылдатқан білімді жазбаны бұзуға болмайды. Бұл менің кереметтігім немесе менің тақуалымнан емес, бұл Құдайдың берген сыйы қазақ халқына. Яғни мен арқылы жазып жатқаннан кейін, мен арқылы жатқаннан кейін бұл жерде мен енді қанша пендем, қателесем, сүрінем, қателік жіберіп қоямын, анау арамды кіргізіп аламын байқамай. Осылардың бәрін Құдай өзі қорғап тұр да. Міне Құранда Мұхаммед пайғамбар кезінде қалай қорғап түсірсе, қазіргі білімді осылай жаздырып жатыр. Енді менің мақсатым қазір мен бір керемет болып жұрттың бәріне әулие болып пір болу емес, керінше мен құл болу да. Шәкірттеріме мен құл боласам, Ғиса пайғамбарымыз өзі қоштасар алдында шәкірттерін жинап алды да аяқтарын жуып берді. Сөйтсе бір шәкірт болмайды, болмайды, жоқ деп, оны кейін түсінесіңдер деп, аяқты жуып берді. Өз себебі неге? Ол кездерде христиан дінде аяқтың масиғы болмады. Ғиса пайғамбар бастың масиғы болып келді. Сосын еді бір шәкірт айтты, болса да аяғымыздың басымызды жуып беріңіз деп, жоқ деп, бастарыңды өздерің жуасыңдар депті. Мен жұмаймын. Мына аяқты жууды кейін түсінесің деп. Сол Мұхаммед аяқ жуушы. Бұл мына былай тікелей ұғымда емес. Аяқ жуудан Мұхаммед пайғамбар жер арқылы аяқты тазартушы. Мұхаммед пайғамбарсыз, Мұхаммед Алла Тағаланың елшісіз біз аяғымыз ешқашан тазармайды. Ақтабан болды аяқтың ағаруы, аяқты жерге нық басу. Ең нәрсе соңы аяқпен аяқталады да. Аяқ деп тұр ғой енді қазақта. Орыстар нога десе біз аяқ дейміз, соңы дейді. Сосын біз мына үйдегі ыдысымызды аяқ дейміз, аяқ табақ. Несібе аяқ арқылы сонда Құранда сендер төбелеріңнен, табандарыңнан жейсіңдер деген осы төбеден жеу,
ол христиандық арқылы жейміз, біз төбеден аламыз. Иса пайғамбар арқылы аяқтан жеу, біз Мұхаммед пайғамбар арқылы аламыз, Құран арқылы. Жерді зираттау деген қойпат осын бәрі осын байланды. Ең жаңа әңгімем сол перлік деген мен жаздым, шекелімді орта жолдан тоқтат қойдым. Өткені қарап отсам, бұны түсінетіндер азайып баратыр, мүлде оны өзіміздің қазір топта отырғандарымға, және бұл түсінбегеннен кейін ол ақпарат шашылады. Ол қалыптаспайды. Енді ана қабылданбайды. Сосын оған мен өзім оны жазамда, шында кезінде маған бір жындылар ескертті. Көрдім. Аға деді, сіз дұрыс деп тоқтадыңыз бұл жазыңыз деді да. Мен қызық көріп ана жындылар сөйлетемін ғой. Өйткені олан жыннан хабар келеді. Неге деп сұраймын? Сізден енді көшіріп алып, мына жындар пайдаланып сөйлеп атыр деді. Маған хабар келді дейді. Ана өз жындармен сөйлесіп отырады. Білім жігітті. Маған жындар айтты, анау бізге анау жақсы жаза берсін. Сосы арқылы біз өздеріне қарсы қоямыз деп айтты дейді да. Сіз тоқтатыңыз бұны. Әйтпесе ертең бұл ел бүлінеді деп маған сөйлеп хабар келді. Қайта-қайта өтініш айтатын. Тоқтатпасаңыз болмайды деп. Мен өзі қараған жоқ жаза бердім, ол да жақсы. Бірақ енді қазір сол жазғанын оны қарама-қарсы өсіп кетті, соны қазір меңгере алмай отырмын. Көбісі ұсталып қалды. Қазір қамшының өзі қауіпті болып кетті. Өйткені білім жоғары тұрды, біздің ана қамшыдан өтетін, соны меңгеретіндер білім тұрғысында төмен тұр. Сондықтан мен қазір тоқтап тұрмын. Әуелі біз осы меңгеріп алайық, сосын арамызда тағы бір он шақты қалыптасса, түсінетіндер ол кезде тағы әрі қарай жазамын жанның ғылымы. Өйткені ақпараттар тұр, деректер тұр, біз әрі қарай тереңдей береміз. Сондықтан қазіргі осыны шамалы ғана түсінгеннің өзінде енді имамдар мазақ бола бастайды, жұрт күлетін болады. Осы білімнен сұрақ қойғаннан кейін олар жауап бере алмайды. Жаңа айтып отқан 49, 9-дың арасын қалар, оларда сан туралы мүлде ұғым жоқ. Міне осыған біз енді келіп тұрмыз. Енді қазір осы перлік туралы, бұл үлкен, бұл жан ғылымы, психология. Шәкәр матамыз бұны оп-оңай сөзбен түсіндіріп кеткен. Қалай меңгеру керек? Ашуды қалай меңгеру керек? Ана қулықты қалай меңгеру керек? Осының бәрі Шәкәр матамызда тұр, бірақ ол жалпы өлең түрінде тұр да, соның енді қалай меңгеру керек осы перлік деген кезде, мінекі екі кітап шықты ғой. Осы екі кітап шықты, енді үшінші кітап шығады. Осында бүкір 282 өлеңменен Аллаға зікір, осы заманның зікірінің саны 282. Бүгінгі біздің білімдік мол 8 түрлі әйелдердің перлігін меңгеру, 7 түрлі мынау еркектердің перлігін меңгеру, екеуін қосқанда 15. Шәкәр матамыз айтқан, бір қанның кеудесіне жара шыққан. Яғни қазір кез келген аналықтардың бәрі ол қан сияқты сөйлейді да, өзі кісі қылып, мен ханмын деп, бәрін билік айтқысы келеді, басшы болғысы келеді, ақыл айтып сен не айтып отырсың деп, осының бәрі кеудесіне жара шыққандар. Соған дейді, сол кеудесіндегі жарасын емдету үшін сұрапты дейді, бұған мен не істеймін деген кезде, маңдайында 3000 бар 15 жасар баланың қаны керек деп айтты дейді, бауыры керек деп айтты дейді. Соны алтынменен сен емделесің деген кезде, сонан кейін ол шариғат қалайды, шариғат рұқсат береді деген, ол болсын ақшасын төлеп болады деген, сонымен бір кедейдің дейді 100 ділдаға баласын сатып алған, соны дейді маңдайында үшін, сөйтіп бала айтқан екен, дат депті да, мен әлі өсіп өнгенім жоқ, мен әлі өмірді көргенім жоқ, қанның кеудесінен жары шығып еді, соған бола менің жанымды қиып отыр. Екінші ана қазы өтірік айтты депті. Үшінші шариғатты ғана молда өтірік айтты. Міне үш жағдайдан осы үш өтіріктен мені жанымды қиып отыр. Қазір қазақ халқында мінекей шариғатымыз өтірік, қазының әділ заңымыз жоқ мінекей. Сосын мына біздің бүкіл халықтың осы ел алдында ақпаратты басқаратындардың бәрі кеудесіне жара шыққан. Кеудесіне жара шығып, міне көрдің бе, осыдан кейін біздің 15 шайтанның тәпәкәрлігі, 15 жасар бала деген ол қазақтың меңгеретін періштелігі ғой, әруағы ғой. Енді осы 14 түрлі әруақты меңгерген кезде бір періштелік 15, оны мәшһүр жасатып атамыз Ғиса пайғамбар ана шайтанмен кездесті. Ей шайтан, қайда барасың сен? Сөйтсе 15 көлікке жүк артып алған, мен мынаны базарға апаратын депті да. Сонда бұны не істейсің депті да. Мен бұны базарға сатам депті. Түсіндір депті сонда. Сонда шайтан түсіндіріпті да, мынан тұра тұр депті. Енді қалған дейді ана бес көлікті депті. Ол деген ұятсыздық, ол деген оны деген оны әйелдер бәрі оп-оңай сатып алады деген де, оны тарап кетеді деп. Соны базардан кетті, қайттан жолықтырған ғой. Сонда айтты, саттым депті. Алғашқылардың мына ұятсыздық, оның бәрін жұрттың бәрі талап алды да, енді ана соңғы жағы қиындау болды дейді. Енді оны бір көлікті дейді, ол дәме дейді. Оны мына сопылар алды, оны мына имамдар алды, оны мына ел білуші алды, оны бай алды, ана дәме,
тілімсектік. Тілімсектік дәме осылардың бәрі перілік қой міне. Көрдің бе? Осылардың бәрі періліктен туындайтында, осы міне қоны баяғыда бұның бәрі жазылып кеткенде. Енді мына үшеу туралы айтқан, жаңа үшеу ғой. Айтқан мына қанның кеудесіне жара шыққан. Қазы заңды бұзып отыр, әділ қазы. Шариғат дін, шариғатты бұзып отыр имам. Осы үшеуінің жағдайын неден пайда болды деген мәшһүрісі онда айтып кеткен. Мен бір құдайдың кереметін көрдім депті. Соқыр, жалаңаш, саңырау үшеу бір жүр екен деп. Сонда не? Қазір біздің мына қанымыз көкірек соқыр. Қанды көкірек соқырлықтан пайда болады. Көкірекпен жара шыққан деген біздің Назарбаевтан бастап бүкіл қоғамдағы көкіректер соқыр. Кеуделеріне жара шыққан. Соғысын ана жастар бәріне кеудесіне жара шыққан. Өсі кезден дамытып жатыр. Соғысын мынау әйелдеріміз жалаңаш. Елдігіміз жоқ. Ар ұятымыз жоғалған. Сонан кейінгі қазір қарап отырсаң қалған бұл қалғандардың бәрі халық саңырау. Өйткені құдай дестімейді, құдай жоқ. Құдай туралы айтып жатыр деген мінекей құдайдың үні ғой кешегі мынау тұрды қар жауды. Осында белгі тұр. Ол неге? Сендердің заман өзгерді. Жердің бетіне құдайдың бір бөлек ерекше түсті деген белгісі ғой. Оған ешкім селт еткен жоқ. Мінекей осындай жағдайым деген. Қатай. Бәрі күнде білім діліміз қатайып қан. Сондықтан қазір соқырлық та, саңыраулық та, жалаңаштық та әр адамның осы перілікпен байланып тұр білімменен. Осының деген білім осының бәрін жауып тұрды. Білімді меңгерсең, сен соқыр екенің де, сенің жалаңаш екенің де, сенің мынау саңырау екенің де, бұл бәрібір сен білімдісің бе? Сен бол керемет адамсың, тұлғасың. Мінеке, осыған келіп біз тірелдік. Білім арқылы біз ел билікті өзгертеміз, білім арқылы біз бәрін өтеміз деп, яғни біз ой жорушыға айналып кеттік. Яғни бәріміз біз әбдестің біреуіміз жамағаты болсақ, біреуіміз ұрпағына ұнадық. Енді айналып келгенде мейлі қанша біз осындай дәріптеп осындай жағдай жасап жатқанның өзінде біз бәрі әбдестің жамағатына қызмет жасап жатырмыз.